Сыр өңірінде күзгі жиын терім науқан аяқталды. Дихандар қауымы бұйыл да ақ күріштен тау тұрғызып, 500 мүн тоннаға жоқ дәнді дақылды қамбаға қойды. Еңбекте озат атанған дала саңлақтары марапат төрінен көрініп, құрметке бөлінді. Ал мәуелі маусымға мол ырзық несібесімен жеткен шаруалар қала тұрғындар үшін жәрмеңке ұйымдастырып, ауылдың сыбағасын арзан бағамен ұсынды. Ала жаздай бел жазбай ембек еткен дихандар облыс орталығына 1000 тоннадан астам ауыл шаруашылығы өнімдерін әкелді. Бүгінде әр ауданның өз бренд тауары бар. Жәрменкеде Жаңақорғанның қарбызы, Шиелінің бақша дақылдары, Қазалының кәмпиті қызу саудаға түсті. Ал аралдықтар теңізден тірі балық жеткізіп, қала тұрғындарын ерекше қуантты. Қанеке, ал тірі балық алайық, тірі балық. 500 елде балықты өнімден әкелген, сазанның түрі балығы өтіп кетті. Сортан балығын килограмм 200 теңгеден, мүнке балығын 600 теңгеден саттық. Тоқшылық мерекесіндегі бағалар көптің көңілінен шыққандай. Картоптың келісі 55-70 теңге аралығында, пияз 50-40 қабат 80 теңге көлемінде сатылды. Жалпы жәрменкедегі өнімдер базар нарығынан 20%-ға дейін арзан бағамен ұсынылды. Жұмысшылардың дұрыс ұйымдастырудың арқасында сол жақсы өнім алдық. Алтын күзге 20 тоннадай өнім әкеп тұрмыз, өзіміздің өндірілген өнімдерден. Сондай ақ бұл күні аймақтың ырыс несібесін тасытқан еңбек озаттары марапат төрінен көрінді. Ауыл шаруашылығы саласында толайым табысқа жеткен Шиелі ауданы үздік агро өлке атанды. Қарапайым шаруа адамына деген шынайы құрмет. Социалистік еңбегері Сәлима Жұмабековаға облыс әкімі 5 бөлмелі пәтердің кілтін табыстады. Сыр дихандары осылайша тағы бір егін маусымын ойдағыдай аяқтады. Бұл береке бірліктің, еселі еңбектің жемісі. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Төрехан Әділбекұлы, Қазақстан ұлттық арнасы.